Венециядағы Габбойдың үні. Осындай атаумен Астанада белгілі итальяндық габбойшы Жан-Франко Барталаттоның концерті өтті. Қазақстандағы белгілі режиссерлердің бірі Ақан Сатаевтың жаңа туындысы «Районы кинокартинасы» көпшілікке таныстырылды. Сазгер, дирижер Мухаммедқали Тыналин елорданың өнер сүйер қауымына арнайы концерттік бағдарламасын ұсынды. Астанадағы Қазақ ұлттық өнер университеті ғимаратында 6-шы халықаралық скрипкашылар конкурсы өтті. Жан-Франко Барталатто халықаралық фестивальдерге қатысқан музыкант әлемнің бірнеше елінде концерт берді. Бұл жолы астаналықтарды классикалық музыканың жауқарларымен сусындатпақ. Жан-Франко Барталатто елордалық көрермендерге ерекше кеш сыйлады, себебі ол өте сирек кездесетін габбой дамур аспабымен өнер көрсетті. Кеште барокко композиторлары Вивальди, Марчеллоның шығармалары орындалды. Сонымен қатар Қазақстанда бұрын соңды орындалмаған Платти мен Лоттидің әуендері де шырқалды. Халықаралық жібек жолы фестиваліне қатысқаныма қуаныштымын. Концертте орындалатын шығармалар осы фестивальге байланысты іріктелді. Кеш бағдарламасын түгелде венециялық музыка мен композиторларға арнап дайындадым. Бір Вивальдидің өзі габбойға арналған 19 концерт жазған. Шығармашылық кештің тағы бір тиімді тұсы тәжірибелік сабақтар. Итальяндық габбойшы күні бойы жергілікті музыканттарға аспапта ойнаудың әдіс тәсілдерімен бөлісті. Аспапта ойнайтын әдістеме дейміз ғой, сонда біздің әртістер жаңа әдістемені таниды осы репетицияларда, осы мастер-класстарда. Өйткені біздікі көбінесе неміс және француз әдістемесін біледі, а бұл кісі итальян әдістемесін әкелген. Сонда қалай саусақтарды ұстау керек, қалай қамысты қысу керек, соны бәрін жаңа сол әдістемесін көрсетеді. Концертке Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Абзал Мұхиддинов басшылық ететін камералық оркестр қатысты. Жүрек қалын шертер әуендер мен скрипканың үні күйбең тірлікпен жүрген көрерменді бір серпілтіп тастады. Бұл кеште қазақстандық тыңдармандар барокко дәуіріндегі венециялық музыкамен жақынырақ танысуға мүмкіндік алды. Камила Мәулен, Мәдениетке саяхат, Астана. Районы кинотуындысы тоқырауға ұшыраған кеңестік үкімет кезіндегі аудан-ауданға бөлінген мектеп оқушыларының тағдырын суреттейді. Олардың тіпті қылмыс әлемімен де байланысы бар көрінеді. Ақан Сатаевтың осы картинадағы айтпағы не? Итак, у нас новый ученик. Абиев Арсен. Правильно? Да, правильно. Тоқырауға ұшырап құры сүлдері қалған кеңестік билік жүйесінің ішінде 90-шы жылдары қылмыс дейтін қаулап өсіп тамыр жайды. Әр ауланың өзінің заңы, әр ауданға жауапты өзінің үлкенді кішілі топтары болатын. Бұл жүйеден мектеп оқушылары да тысқары емес еді. Ақан Сатаев криминалды әлемді сәтті түсіретін авторлар қатарынан, оның районы атты жаңа кинотуындысы режиссерді бұл биігінен қайта түсірмесе керек. Біз басты кейіпкеріміз арқылы сол жасөспірімдердің арасында дұрыс ойлап насихаттау сол бастапқы мақсат. Көңілдерінен шығады деп ойлаймын. Үміттенем, сенем. Арада тура 30 жыл өткенде Ақан Сатаев сол бір қиын кезеңдерде мектеп оқып, ауланың қағидасымен шыңдалғандардың есіне өткенін қайта салды. Районы картинасында мектеп оқушылары мен қылмыс дейтін әлемнің арасындағы жіпсіз байланыс ащы шындықпен суреттелген. Жан-жақ болып төбелесу, авторитеттерге ақша жинау жүйесі, заңға бағынбайтын еркін идеялардың қара күшке айналуы дейтін ұғымдар осы фильмнен табылған. Бұл да бір жақсының жамандығы да бар шығар. Өткені енді еркектер, жігіттер өздерінің жігіттік аттарын кішкене ұмытып отыр десек болады. Сол 80-90 жылдары өскен ағаларымыз, әкелеріміз десек те, олар осы 80 жылдары понятиемен өсті. Кәдімгідей өмірге басқа көзқараспен көрді. Басты рөлдегі Әрсен қала орталығындағы мектепке ауысып келген оқушы. Ол жаңа ортаға сіңісіп кету үшін сөзі жүретін жігіттердің қатарына қосылады. Бұл рөлді Элтерес Нұржанов ойнаса, оның мектептегі махаббатын режиссердің қызы Мариям Сатаева сомдаған. Тұсаукесерге келгендер де өз аудандарында кезінде болған жайттарды есіне алып жатты. Атамы болған жоқ, бірақ арасында араласып жүрдік. Солай төбелесіп, бұрын көше-көшеге бөлінетін сондай да болды ғой. Сол кезде енді төбелесіп жүрдік қой, білеміз қалай төбелесетінін. Қайсы немене мысалы келген кезде
сөйлесін, ашпын төлсі көмай, жарет, қолмен ғана төлсіз, қолмен ғана тұқ қолын алмайды. Сондайды бәрінен де пайдаландық. Ақан Сатаев қазақстандық ең табысты режиссерлердің бірі болып есептеледі. Оның жаңа туындысынан көрермен халық ең жоғарғы кассалық көрсеткіштер күтетіні белгілі. Серік Ноянбайұлы, Мәдениетке саяхат, Алматы. Конгресс холл сахнасында күмбірлеп күй төгілді, сыңғырлап ән шырқалды, пьесада қойылды, биде биленді. Әртүрлі жанрды қамтыған кеш Мұхаметқали Тыналиннің шығармашылығына арналды. Композитордың кәсіби деңгейде өсуіне ұстаздары ықпал еткен. Себебі ол Латиф Хамидидан бастап, Ғазиза Жұбанова, Кенжебек Күмісбегов сынды атақты өнер қайраткерлерінен дәріс алған. Осылайша мол тәжірибе жинақтап үлгерді, ойға түйгенін жазды, нотаға түсірді. Ал бүгін жерлестері алдында есеп берді. Боксының композитор ретінде өзіне тән бір ерекше стилі өзінің қолтаңбасы бар. Оксының музыкасы орындалған кезде бірден айтуға болады. О, Мұхаметқали Тыналиннің шығармасы ғой деп, себебі өзіне тән өзіндік бір интонациясы, өзінің бір колориті бар. Бұл кеште «Айтар ой» атты әннің тұсауы кесілді. Әнінде сөзінде жазған Мұхаметқали Тыналиннің өзі, орындаушысы Нұрай Танабаев. Әнші сазгермен ширек ғасырдан бері шығармашылық байланыста. Диапазонның кеңдігі әндерінің, сосын кейін айтар өзінің бір ойы бар әндерінің, сөзімен, мәтініменен жаңағы ән үйлесін тапқан әндер көбісі. Мұхаметқали ағамыздың енді менің репертуарымда 6-7 әні бар. Шығармашылық кеште Мұхаметқали Тыналиннің қызы да өнер көрсетті. Әкесінен дарыған өнерді жалғап жүрген Перизат Таменова, ол флейт аспабында ойнайды. Мен әкемнің танымал композитор болатынына сенгенмін, себебі кішкентайымыздан біз оның шығармаларын тыңдап өстік. Әкем де, анам да менің музыкант болғанымды қалады. Музыка мектебіне берді, бірақ отбасы құруыма байланысты бұл саладан алшақтап кеттім дегенмен мен әкемнің әндерін ұмытқан емеспін. Кеште көпшілікке танымал Есілім Еркем, Жайлау бие, классикалық вальс, Жақсылық күйі және тағы да басқа шығармалар орындалды. Айта кетейік, концерт ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналды. Мәдениет үздігінің 20-дан астам әні, 30-дан астам күйі, 10 шақты классикалық және оркестр туындылары бар. Бұл әуендер тек қазақ елінде ғана емес, ТМД аумағында да шырқалып келеді. 5 күнге созылған 6-шы халықаралық скрипкашылардың конкурсының нәтижесі шықты. Бірнеше минуттардан кейін Ресей, Украина, Вьетнамнан келген қатысушыларды марапаттайтын болады. Шарада Қазақ ұлттық өнер университетінің студенттері де өнер көрсетті. Жарыс жабық түрде жүргізілгенімен нәтижесі шығар сәтте жеңімпаздар шеберліктерін барынша ортаға салып бақты. Қазақстаннан Индира Нұрлыбайқызы, Айлин Ахнер сынды студенттер 3-ші деңгейдегі дипломмен марапатталды. Тіпті ұстаздар еңбегі де еленді. Біздің мәдениет министрлігі тағы да ұсынған сол грант береді. Сол бір жақсы оқытышымыз бар, Мақсат Жусупов деген. Ол біздің президент кубын алған Шабыт Inspiration конкурста. Соны олар ұсынған сол грант пен Америка құрама штатта профессор Шмидтер бір 10 күнне мастер-класс алуға. Ал екінші дәрежелі дипломды Рахил Муса Хожаева мен Мария Әбдіқаева иеленсе, бірінші орын вьетнамдық Куантинге тиесілі болды. Бұл менің Астанаға алғаш келіп өнер көрсетуім. Ауа райы суық болса да адамдардың жүзі жылы, жүректері жұмсақ көрінді. Өнерімді бағалап орын бергеніне алғысым шексіз. Музыканттар отбасында дүниеге келген украиналық Александр Корнев болса, ең үздік деп танылып, гран-при жүлдесін иеленді. Жеңімпаз бүгінде Сингапур ұлттық университетінде білімін жетілдіріп жатыр екен. Қуанышында шек жоқ. Немножечко чувство шока. Жеңісіме аздап сеніңкіремей таң қалдым. Мен үшін бұл күтпеген жағдай болды. Және бұған қатты қуанып тұрмын. Жарысқа қатысушыларға жол ақысынан бөлек сыйлық ретінде 20 000 ақш доллары табысталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, алдағы жылы жүлде қорын 2 есеге дейін ұлғайту жоспарланып отыр. Сағыныш Назар, Мәдениетке саяхат, Астанадан.